Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұртілі. Қалайсыздар? Бұл біздің каналымыздағы жаңа видео. Бұл видеода, достар, біз деген открытие сундуков қылатын боламыз. Достар, қараңыздар, міне, біз деген қазір Brawl Passқа кіреміз және біз деген прошлый сезонға кіреміз. Прошлый сезонға кірген кезде біз деген мына жерде сундуктар көріп тұрсыз ғой да. Осы сундуктарды біз деген ашатын боламыз. Қараңыздар, бұл ерекше сундук, сундук ашу болайын деп тұр. Себебі қараңыздар, бізде мына бірінші сундуктан бастап, міне, 30, потом 70, достар. Біз деген осы 70 мына сундуктарды ашатын боламыз. Достар, қараңыздар, біздің каналымызда ең ерекше видео болайын деп тұр, достар. Енді біз деген, мен сендерге осы видеолардың алдында сендерге спойлер еткен болатынмын. Мен деген осы астыңғы Brawl Passты ашамын деген болатынмын. Енді біз деген осы күн бізге зорға дегенде толды, достар. Мен деген оған дейін мына 30 сундук, 20 сондай сундуктар ашып жүрдім, достар. Енді мен деген 70 сундук ашатын боламын, достар. Міне, өте керемет болайын деп тұр, достар. Міне, қарап алыңыздар, достар. Міне, бір, міне, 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 10, 20, 30, 40, сөйтіп кете береді. Міне, 30, 30-да бізге мына жерде вольт береді, достар. Міне, осы сундуктардың қазір біз деген барлығын ашатын боламыз. Ал біз болса, олай болса, бірден видеомызды бастаймыз. Кеттік. Ал так, достар, уже біз деген видеомызды бастаймыз. Қараңыздар, мен деген қазір сендерге бірден шансты көрсетіп жібергім келіп тұр. Біз деген мына жерде особый акция бар, 49 гемға бір мега ящик, достар. Және қараңыздар, бізде легендаркаға 947, енді нормально, мифическийға 2000, 2592, эпикқа 5682, ал сверхредкийға 1,2561, достар. Және бізге гаджет керек кейбір браулерлерге. Және мен сіздерге қандай персонаж бар, соларды көрсетіп кетейін. Менде сверхредкийдан бір Дэрил жоқ және бір, екі, үш, төрт, бес, бес эпик, бес эпик, бес миф, төрт лего, үш хроматический байс жоқ, достар. Міне, достар, мен сендерге бір нәрсе көрсеткім келіп тұр, достар. Путь к славеға қараңдаршы, достар. Путь к славеға кірсек, достар, міне, бізде 2300 кубоктан бастап, қараңыздар, 3000 кубок, 4000 кубок және 5000 кубоктар. Осы Путь к славені мүлде ашқан жоқпын, достар. Егер мен бұл сундуктарды осы видеода ашпаймын, мен келесі екінші бөлімде ашатын боламын. Мен деген қазір осы бірден бастап 70-ке дейін ашатын боламын, достар. Және мына жерде 11 сундук бар. 11 сундукта біз деген келесі бөлімде ашатын боламыз. Ал енді мен сендерге барлығын айттым. Енді біз деген открытие сундуковқа кеттік. Ал енді бізде өте күшті болайын деп тұр, достар. Бірден, достар, каналға тіркеліп кетейікші, достар. Міне, қызыл кнопка шықты, осы қызыл кнопкадан шайырылып кетейік және колокольчик тұр, сол колокольчикті да басып кетейік, достар. Давайте, мен сендерден поддержка күтемін, достар. Енді бізге қазір по-любому бір сверхредкий түседі, ол Дэрил по-любому, достар. Енді бізге шанс өте күшті, достар. Енді бізге бір персонаж түсу керек, достар. Енді біз деген кішкене тезірек аша берейік. Так, достар, енді біз әйтеуір запись кетіп жатыр екен, достар. Әйтеуір запись кетіп жатса болды ғой, достар. Себебі өткен бір видеоларда менде запиське кетпей қалған, сөйтіп кейбір видеолар запись жазылмай қалған, достар. Сөйтіп мен деген оны Ютубқа сала алмадым. Енді солай болып қалды, достар. Енді біз деген қазір сегізінші сундукты ашып жатырмыз. Так, әйтеуір біз деген жақсы, дұрыс Brawl Pass ашып жатырмыз ғой, достар. Так, большой ящик, большой ящиктен ешкім түспей жатыр, достар. Және біз мына жері мега ящик, достар. Осы жерден бізге бір жақсы, күшті персонаж түссе екен, достар. И және бізге бес біреу, е-мое, гаджет та түсіп жатқан жоқ. Так, бізде большой ящик, достар. И және бізге 59, е, 59 деген бізге өте көп, достар. Енді бізде мына кәдімгі кішкентай ящик бар ғой, содан бізге түсу шанс негізі кішкене азырақ, достар. Енді одан түсуі де мүмкін, түспеуі де мүмкін, бірақ көбіне түсе бермейді, достар. Одан бізге уже неше, 14-ші сундук ашып жатырмыз, достар, әлі ешкім түспей жатыр, достар. Е мое, әйтеуір бір жақсы персонаж түссе екен, достар, жақсы персонаж түссе екен. Және бізге 135 па, 25 па, 35 монета болды, бірақ одан әрине ешкім. Мен қазір тағы да бір шансқа қарай жібергім келіп тұр, достар. Ема легендарка уже кішкене өскен, бірақ әлі, е-мое, достар, е-мое, мен деген мына жерде бір сундукты ашып қалдым, достар, байқамай қалдым. Осы қазіргі Brawl Pass, содан біреуін ашып қалдым, е-мое. Және бізде қазір 20-шы сыйлыға, уровеньге келдік, достар. Және бізде алты предмет, достар. Қараңыздар, бізде алты предмет. Және бізде бұл жер гаджет болуы мүмкін немесе бір персонаж болуы мүмкін, достар. Және бізге гаджет, е мое, Барлиға гаджет түсіп қалды. Е мое, ха, е, ну бізге гаджет емес, бізге бір персонаж керек қой. Е мое, достар, давайте каналға тіркеліп кетейікші, достар. Және бізге 65 монета, 65-тен де бізге ешкім түспеді, достар. Достар. Давайте каналға тіркеліп отыра берейік, достар. Оған дейін сендер және бізге мына жерде большой ящик, және бізде 74. Ой, ё-моё, қуанып кеттім ғой Дэрилға. Мен бір басқа бір персонаж шығар деп ойлаған едім, бірақ Дэрил, енді Дэрилға өте қатты қуанудың керегі жоқ. Менде қазір 50 очки сыйланы максқа беретін балам. Және бізде мына жерде большой ящик. Большой ящиктен бізге енді 144 ема сан. Енді бізге одан әрине ешкім түспейді. Бізге түсу үшін аз монетамыз керек, аз монета түсу керек, достар. Және бізде уже 29 уровеньге келдік және аштық 100, ровно 100 монета, бұдан да ешкім түспеді. Және бізде мега ящик, мега ящиктен 6 предмет түссе, бізге гаджет немесе эпик, мифик, лего, хроматический, солар түсуі мүмкін, достар. Және бізге, ё-моё, тағы да 5 предмет түсіп қалды ғой. Че там, бізге уже 30 сундук ашық, 30 сундуктан да бізге әлі ешкім де түспей жатыр, достар. Да, енді бізге мына 100 монетаны алдық және бізде уже сундуктар кішкене азайып жатыр, достар. Так, бізде 50 удвоитель, осы 50 удвоительді мен деген баксқа беретін боламын. Баксты мен деген тоғызыншы уровеньге дейін көтеремін, достар. Және бізде 59. Ё-моё, достар, неге ешкім түспей жатыр, достар? Давайте каналға тіркеліп кетейікші, достар, пожалуйста. Уже бізде 116 сундук гем, достар. Міне, қараңыз, 116 гем, достар, прикиньте. Енді біз деген оны бір қазір осы видеода құртпаймыз, оны біз деген басқа видеоларда құртатын боламыз, достар. Так, бізде енді мына жерде бір большой ящик, бізде большой ящиктен бізге 62 монета, бұдан да ешкім түспей жатыр, достар. Ё-моё, шансты көргім келіп тұр, достар. Бізге манадан бері, ой, манадан бері только гаджетпен только Дэрил ғана түсті, достар. Бізге енді шанс кішкене өзгерген, достар. Ё-моё, неге ешкім түспей жатыр екен, достар? Ё-моё, неге каналға тіркелмейміз десең. Так, шанс бізге өте керемет болып тұр, достар, өте өте керемет. Так, бізде уже мына жерде 30 сундук қалды, достар. Міне, 30 сундук. Және мен деген мына жерде 11 сундукта мен деген қазір ашпайтын боламын, мен оны екінші бөлімде ашатын боламын, достар. Так, уже мега ящик, осыдан бізге неше предмет түседі екен, достар? Мен деген қазір мына телефонға қарамаймын, достар. Мен деген көзін жұмып тұрамын, бізге неше сундук, неше предмет түседі екен, біз соны қарайық, достар. Шынымен мен деген мына мега ящикті ашатын кезде көзім жұмамын, достар. Давайте, мен деген қарамаймын, шынымды айтып тұрмын. Және мен деген неше предмет түскенін әлі көрген жоқпын. Так, баса берейін. Так, ема, достар, бізге алты предмет түсті ғой, достар, прикиньте. Міне, мына жерде бізде жанып тұр Гейл, достар. Ема, достар, бізге міне Гейл түсті, достар. Гейл бізде қазір хроматический боец, хроматический боец, иә, бірақ оның шансы бізде қазір эпический, достар, эпический. Енді бізге шанс өзгермесе болды, достар. Бізге енді Гейл емес, бір күшті бір персонаж түссе екен, достар. Мысалы, миф немесе легендарка, достар. Давайте оны да қазір алдағы уақытта көретін боламыз. Қазір Вольт бізде қандай мифический, достар, иә. Қазір бізде Вольт, міне, Вольт қазір көрсетемін. Міне, осы Вольт бізде қазір мифический, достар. Қазір қараймыз. Міне, осы жерден бізге мына леп белгі тұр ғой, соны бассақ, бізде, міне, мифический деп тұр, достар. Ал Гейл бізде қазір эпический, достар. Енді бұған өте қатты қуанудың керегі жоқ, себебі қазір ол оның түсіру қазір оңай, достар. Және бізге тағы да алты предмет, достар. Ё-моё, сендерге көп көп рахмет каналға тіркеліп, лайктарына басып жатқанына, достар. Давайте 180 подписчикке дейін жетіп тастайықшы, достар. Давайте енді көрейік, алты предметтен бізге кім түседі екен, достар. Только не гаджет, достар. Бізге эпик, мифик, легендарка, хроматическийлар ғана керек, достар. Және бізге Нани, достар. Ема, қараңдар, Нани маған өте қатты ұнайды, достар. Сендерге Нани ұнай ма? Маған өте қатты ұнайды, достар. Скрин жасап алдым. Енді Нани өте күшті персонаж ғой, достар. Так, пока что бізде уже неше, екі үш персонаж және бір гаджет та, достар, бір гаджет. Енді шансты қарап жіберейік, достар. Енді бізге эпическийден екеу түсті, сондықтан бізге енді бізге шанс кішкене азайды. Енді бізге мификтар түсу керек, достар. Легендарка болмаса да, мификтар түсу керек, достар. Енді бізде кім қалды, достар? Ё-моё, қазір оны біз қазір алдағы уақытта көретін боламыз. Так, бізге енді Пайпер, Пэм, Фрэнк, Биби, Бея, Мортис, Тара, Джин, Мистер Пи, Спроут, Спайк, Ворон, Леон, Сэнди, Ворон, Вольт, Колет, достар. Ё-моё, бізге әлі көп персонаж керек екен ғой, достар. Және, достар, екінші бөлімін көргілеріңіз келсе, достар, бірден каналға тіркеліп кетейік, достар. Егер осы видеода 25 немесе 30 лайк жиналса, мен деген уже екінші бөлімін түсіретін боламын, достар. Давайте, мен сендерге сенемін. Және бізде большой ящик, большой ящиктен 81 монета, 81 бердік, достар. Енді біз деген максы тоғызыншы сыйлаға көтеру ғана қалды, достар. Және бізде мына жерде мега ящик, достар. Мега ящиктен бізге тағы да, мен қарамаймын, кешіріңдер, енді мен мега ящикті мүлде қарамаймын, достар. Просто баса беремін, баса беремін. Бізге кім түседі екен, достар, көрейікші. Ал бізге мен бастым, ал неше предмет түссе екен, достар? Мен көріп тұрған жоқпын, сендер ше? Енді сендер көріп тұрсыңдар ғой, мен көріп тұрған жоқпын, достар. Бес предмет түсті, ё-моё, бес предмет түскен екен. Мен деген ешкім түспей қалыпты, достар. Короче, 19 персонажда әлі тұрмыз ғой, достар. Так, прошлый сезон. Және бізге 10 монета, уже бізде 136, достар, 136 гем, достар. Және бізде мына жерде большой ящик, большой ящик енді кім түседі екен, достар? 51 монета, ема, бұдан да ешкім түспейді. Бізге осы большой ящиктен түсу үшін бізге 36 бір, ну, типа сондай аз монета түсу керек қой, достар. Сол кезде ғана бізге бір персонаж немесе карта түседі, достар. Және бізде уже соңғы сундуктар қалды, достар. Давайте каналға тіркелейік. Және біз мына жерде мега ящик, лайк, подписка, достар. Давайте, бір, екі, үш, шоу. Достар, қараңыздар, біздер тағы да 6 предмет, достар. Ё-моё, мына енді өте өте күшті, достар. Енді бізге гаджет түспесе екен, достар. Давайте, мына жерде бізде жанып тұр, достар. Мен шоке болып тұрмын, достар. Давайте, енді бізге гаджет емес, енді бір күшті бір персонаж түссе екен, достар. Және бізге Бея, достар. Е бой, бізде уже неше, төртінші персонаж түсіп жатыр, достар. Уже бізде Бея түсті, достар. Е бой, енді жақсы пока что. Енді бізге неге мифик мен лего неге түспей жатыр, достар? Ё-моё, солар да түссе екен, достар. Бірақ бізге осы видеода түсірмесе, келесі екінші бөлімде түсіреміз деген деп ойлаймын, достар. Давайте, енді сендердің поддержкаларың керек, достар. Және біз 59-шы уровеньдеміз. Және, достар, бізде мына жерде свет етіп тұр, достар. 80 неше, 85 па, сонда монетадан свет етіп тұр, достар. Және біз деген көз созбай бір аша салайықшы. Ё-моё, Шеллиға гаджет түсті, достар. Ё-моё, хотя бы бізден кәдімгі большой ящиктен түсіп жатыр, достар. Бізге мега ящиктен түскен жоқ, зато большой ящиктен түсті, достар. Енді, достар, бізде мега ящик, достар. Ё-моё, бізге маған қайта қайта сообщение келіп жатыр, достар. Кешіріңдер, енді бізде онлайн сабақ дегендей, содан сообщениелер келіп жатыр, достар. Енді мега ящик, достар. Давайте көрейік, кім түседі, кім түспейді екен. Және бізге бес предмет. Ё-моё, бізге уже көптеген персонаждар түсті, достар. Мысалға, так, бізде магазин неге сөйтіп тұр? Достар, бізге мына жерде уже мега муха Бея тұр, достар. Мен бұны сатып алғым келіп тұр, достар, бірақ мен деген оны құртпаймын. Короче, маған керек қой. Так, уже бізде 61-ші уровеньдеміз, достар. Ё-моё, енді біз деген осы сундуктардан біз деген көбісін түсірдік, достар. Енді нормально пока что. Енді біз 20 гемді алдық, барлығы 156, достар. 156 гем бар, достар. Енді біз оны, әрине, келесі видеоларда құртатын боламыз, достар. Енді біздің 100 удвоитель мен деген Максты бере салайын. Так, вот, бердік. Ё, 118 монета берді, достар. Және мен деген Максты уже тоғызыншы уровеньге көтердім, достар. Қараңыздар, енді бізге Макс екі гаджет, пассивка керек, достар. Және мына жерде Кольтты уже жетінші уровеньге дейін көтердік. Так, уже біз деген пока что нормально келе жатырмыз, достар, иә. Так, енді бізде тағы да мега ящик. Мега ящикқа мен қазір қарамаймын, неше предмет түседі екен, достар. Жеті предмет түссе екен, ема. Давай көрейікші. Ал мен бастым, неше предмет болғанын мен көріп тұрған жоқпын, мен баса беремін. Так, еба, достар, еба, достар, бізге жеті предмет түскен ба, не? Прикиньте, ема, мен вообще, ема, достар, бізге уже үшінші рет мына жеті предмет түсіп жатыр, достар. Ема, бізге уже мына жерде Максқа пассивка түсті, достар. Енді біз деген көрейік, мынау екіншісінде бізге кім түседі екен, достар. Давайте енді бірден баса салайық, достар. Бізге және Пайпер, достар. Ема, достар, уже біз деген үшінші эпический боецті түсірдік, достар. Қараңдар, ема, жеті предмет түсті, достар. Енді бұл өте керемет, достар. Енді бізде үш, бес сундук қалыпты, достар. Ема, енді осы бес сундуктан бізге кімді түсіре алады екенбіз, достар? Енді мен қазір тағы да шансқа қарай жіберейін. Так, легендарка біздің шанс кішкене азайып кетті, достар. Енді солай. Так, достар, уже бізде силовая гонка ашылды, достар, наконец то ашылды. Енді бізде Макспен ойнай аламыз, достар, силовая гонкада ойнай аламыз. Және бізде 49 монета. 49 монетадан бізге ешкім түспеді, өкінішке орай. Және бізде 500 монета, достар. Бізде уже 1450 монета бар, достар. Енді бізде соңғы үш сундук, достар. Давайте каналға тіркеліп кетейік, достар. Мен деген мына жерде 11 сундукты мен деген пока что ашпаймын, достар. Мен оны екінші бөліміне қалдырамын. Екінші бөлімде мен деген мына Путь славияда 2300 кубоктан бастап 5000 кубок бар ғой, міне, осы 5000 кубокқа дейін мен деген мына сундуктарды ашатын боламын, достар. Ол үшін сендер 25-30 лайктарың керек, достар. Сол кезде ғана мен екінші бөлім түсіретін боламын. Және бізде большой ящик. Большой ящиктен, ема, 54 монетадан екі ақ предмет түскен ғой. Ну, енді бізде осындай видео болып жатыр, достар. Давайте каналға тіркеліп кетейік. Және бізде мына жерде мега ящик, достар. Мега ящиктен бізге неше предмет түседі екен, достар? Мен деген оған тағы да қарамаймын. Енді бізге эпиктар, мификтар, легендарка, хроматический боецтар ғана керек, достар. Енді мен деген бұл мега ящикке қарамаймын. Және бізге неше предмет түседі, достар? Давайте, мен қарап тұрған жоқпын. Осы секундты, минутты, барлығын жазып кетіңдер, достар, комментарийға жазып кетіңдер. Неше предмет түсті: бес па, төрт па, алты ма, жеті ма, достар? Давайте көрейік. Енді мен көріп тұрған жоқпын, достар, шынымды айтып тұрмын. Маған өзіме де өте қатты көргім келіп тұр, достар. Және мен деген мына жерге басамын, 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 басамын. А, ё, ешкім түспеді, достар. Бізге бес предмет түскен да. Ну, жарайды, достар, бес предмет түсті, достар. Енді мен деген 500 удвоительді мен деген беретін боламын, достар. Уже Нани бізде өте күшті келе жатыр, достар. Және бізде енді, достар, осымен видеомды аяқталуға кішкене ғана қалды, достар. Бізде уже так, кімді түсірді, сендерге обзор көрсетіп кетейін десем. Так, бізде мына жерде жеті предмет болып тұр, негізі сегіз болу керек еді. Мен мана кімді, Дэрилді прокачать еттім ғой, содан бізде уже жеті предмет қалды, достар. Бізге мана Шеллиға гаджет түсті, Полға ешкім ешқандай түскен жоқ, прокачать еттім. Так, және бізге Барлиға гаджет түсті, достар. Міне, осы гаджет түсті, достар. Енді және Дэрил түсті, Пайпер, Бея, Нани, Максқа пассивка және Гейл, достар. Осы бір, екі, үш, төрт, бес персонаж түсті, достар. Ал қалғандары гаджет, пассивка, солар, достар. Және бізде енді алдағы уақытта біз легендаркаларды түсіремін деген ойдамын, достар. Давайте каналға тіркеліп кетейік. Егер 25-30 лайк жиналса, мен деген уже екінші бөлім түсіремін, достар. Короче, достар, сіздер болған мен Нұртілек. Каналға тіркелейік сендер және лайф каналға да тіркеліп кетейікші, достар. Ол жерде де менде күшті күшті видеолар шығып жатыр, достар. Короче, осымен мен видеомды аяқтайын. Видеоны лайк басып, каналға тіркеліп кетейік. Сіздер болған мен Нұртілек. Аман сау болыңдар, давайте.